Саламатсыздар ма студенттер? Қазақ халық ауыз әдебиеті пәні бойынша дәріс сағатына қош келдіңіздер. Бүгінгі дәріс тақырыбы мақал-мәтелдер деп аталады. Тақырыптың негізгі сұрақтары жоспар бойынша мақал-мәтелдер, олардың жиналуы мен зерттелуі, мақал-мәтелдердің тақырыптары мен жанрлық белгілері, мақал-мәтелдің көркемдігі, құрылысы, қанат сөздер мәселелері қарастырылады. Мақал мәтел бұл халық әдебиетінің қоғамдық құбылыстарды кең қамтыған, өмірдегі әр қилы қарым-қатынастарды әсерлі көркем бейнелейтін тақырыбы, идеялық мазмұны бай, ең бір мол саласы. Мақал мәтелдің өзі бұл халықтың нақыл сөзі, яғни белгілі бір ойды ықшамды түрде, ұтымды, өткір етіп айтып беретін кестелі сөз. Мақал өмірден, тәжірибеден туған, қоғамдағы сан қилы құбылыстарға берілген баға, халықтың 90 ауыз сөзді тұжырымдап берген түйін қорытынды сөзі. Мақал мәтелдерде көрегендік, сезгіштіктен, түйіндеуге шеберліктен келістіріліп, мәнерлеп айтқыштықтан туады. Қилы-қилы өмір құбылыстарына бойлап, оның сыр сипатын көңілге бірден ұялайтын көркем бейне теңеу тауып, ықшамды тұжырымды етіп суреттеу бұл мақал мәтелдерге тән басты қасиет. Мақал толық тұлғалы болады, ойы тұтас келеді, әдетте ол бірнеше сөйлемнен құралады. Қазақ халық ауыз әдебиетінің қазынасында мақал мәтелдердің алатын орны өте ерекше. Ата-бабаларымыздың аманат сөзі, бұл мақал мәтелдер жеке адамға емес көпке арналады. Бұл нақыл сөздер белгілі бір қауымның елдің ғана емес, адамзаттың ортақ сауалдарына жауап береді. Ойлар мен талдаулардың белгілі түрде берілуі мақал мәтелдердің әсерін одан әрі күшейте түседі. Нақыл сөздер бір ғана ғасырдың жемісі емес, олардың алғашқы үлгілері есте қалмаған, ерте заманда туып, өзінің қалыптасу, даму, өсу процесінде талай ғасырмен бірге жасасқан. Бұл жолда әр түрлі қоғамдық таптық тілектерге сәйкес өзгеріп жаңарып отырған. Ендігі кезекте мақал мәтелдердің осы қай уақыттан бастап жиналып хатқа түсті, қай жылдары баспа бетінде жарық көрді, осы мәселеге тоқталатын болсақ, әрине, мақал мәтелдердің хатқа түсіп жинақталуы ол 19-шы ғасырдың екінші жартысынан басталды. Бұлардың кейбір үлгілерін ертеректе ел аузынан жинап алғандар арасында Шоқан Уәлихановты, Радловты ерекшелеп айтуға болады. Одан кейін қазақтың мақал мәтелдерін жинап баспаға шығаруда айтарлықтай еңбек еткендер Ибрагимов, Васильев, Меляранский, Плотников, Катаринский, Дибаев, Садықов, Сқақовтар болды. Осы ел аузында көбіне сөйлеу тілінде қолданылатын дүр сөздердің байда мазмұнды саласы мақал мәтел, идиомалық тіркестер, ойлы фразалар болып келетіндіктен халық сөз асылы мақал деп бекерге айтпаған. Оның айтушылары да, тұтынушылары да көпшілік қалың қазақ елі. Мақал бұл логикалық, образдық ойдың қос қанаттасқан ғажап досы, табысы, тәжірибеден туған философиялық сөздер. Оның ұйтқысын ең алдыменен мақалдан іздейміз. Онда этикалық, философиялық, коллективтік мазмұн бар. Мақалдың қорытындысын халық еш уақытта теріс шығармайды. Осы мақал мәтелдерді ендігі бір кезекте Плотниковтер, Васильев, Катанов, Пантусов, Катаринский, Алекторов, Дебаев сияқты көп деген ғалымдар жинап жоқ болып кетуіне мүмкіндік бермей жарыққа шығаруына күш салған. Қазақтың мақал мәтелдері, жұмбақтары секілді кеңестік дәуірде де мол жиналумен қатар баспа жүзінде жарияланып, ел арасына тарап отырды. Мәселен, 1925 жылы 1001 мақал дейтін жинақ шықса, ал 1935 жылы Өтебай Тұрманжан 4000-нан астам мақал мен мәтел енгізген Қазақтың мақалдары мен мәтелдері дейтін атпенен үлкен жинақ шығарады. Бұл қазақ мақалдарынан құралған көлемді жинақтың бірі болатын. Ал 1950 жылы Қазақстан ғылым академиясында қазақ мақалдарының Ақмұқанова құрастырған жинағы жарық көреді.
Кеңестік дәуірдің қазақта жұмбақтары бірнеше рет жинақ болып басылып шығып отырды. Бұлардың ішінде көңіл аударарлық жинақ 1940 жылы шығып, оны құрастырған профессор Аманжолов, ал сөз басын жазып, редакциясын басқарған профессор Әуезов еді. Мақал мәтелдердің өзі тақырып жағынан сан алуан түрге бөлінеді. Тақырып аясы шексіз десек те болады. Мәселен, халық, ел туралы, отан, ерлік, бірлік, өнер мен білім, еңбек, отбасы, бала тәрбиесі, төрт түлік мал, жан-жануар, ас ауқат, ауру сырқау, дау шар мәселелері, жақсылық пен жамандық, адамгершілік парыз жайында өнегелі тақырыптағы өзге де мақалдар өте көп. Осы мақал мәтелдердің сан алуан тақырыпты қамтитындығына мысал келтіретін болсақ, мәселен, ынтымақ, бірлік, достыққа жас ұрпақты, достық қарым-қатынастарды сыйлай білуге тәрбиелеген көп деген мақал мәтелдер бар. Мәселен, ырыс алды ынтымақ, бірлік болмай тірлік болмаз. Немесе татулық табылмас бақыт дейді, енді бірде досы көпті жау алмайды, ақылы көпті дау алмайды десе, енді бірде жолдасын тастаған жолда қалар дейді. Сонымен қатар дос жылатып айтады, дұшпан күлдіріп айтады дейді. Ал ата-ананы қадірлеу, үлкенді сыйлау туралы мақал-мәтелдер осы жанр бойынша ең бір көлемді шоғырланған түрі десек те болады. Өйткені қазақ халқының өзі үлкен кісіні қадірлеп, жас баланың, жас ұрпақтың санасына сыйластықты бала кезден сіңірген екен. Мәселен, ата-ананың қадірін балалы болғанда білерсің, ағайының қадірін жалалы болғанда білерсің. Немесе ана алдында құрмет, ата алдында қызмет. Ананың сүті бал, баланың тілі бал дейтін сияқты мақал-мәтелдер осы ата-ананы сыйлауға, қадірлеуге, құрмет тұтуға шақырады. Еңбек етуге баулу бұл біздің ата-бабамыздың алғашқы кезекке қойған бір тәрбиелік бағыты десек те болады. Жалқау болмау, еңбекқор болу бала кезден жас ұрпақтың құлағына ерекше сіңіріледі екен. Осы орайда еңбек түбі береке, көптің түбі мереке десе, енді бірде еңбек ерлікке жеткізер, ерлік елдікке жеткізер дейді. Еңбегіне қарай құрмет, жасына қарай ізет дейді. Еңбек адамды бүтіндейді, жалқаулық адамды түтіп жейді деген сияқты мақалдарды тәрбиелік негіздегі басты өзек қайнар бұлақ етті. Сан алуан тақырыпты қамтыған мақал мәтелдер бұл халық даналығының өмір сүруінің жалпы ережесі, асыл сөздің қазынасы, халықтың ұрпағына айтқан өсиеті десек те артық емес. Мақалдың көркемдік сипатына тоқталатын болсақ, мақалда ой тиянақты дәлелді айтылып, екі бөлімді болып келіп, ой тұжырымдалып көрсетіледі. Бір-біріне қарама-қарсы ұғымдар салыстырылады. Бұл сұрайда белгілі зерттеуші, фольклортанушы ғалым Ахмет Байтұрсынов, мақалда тақпаққа жақын, салт-санаға сәйкес айтылатын пікірлер, тақпақтан да гөрі мақал маңызды шымыр келеді. Мәтел дегеніміз кезіне келгенде кесегімен айтылатын белгілі сөздер. Мәтел мақалға жақын болады, бірақ мақал тәжірибеден шыққан ақиқат түрінде айтылады. Ал мәтел ақиқат жағын қарамай, әдетті сөз есебінде айтылады десе, Әуелбек Қоңыратбаев, мақал бұл логикалық образдық ойдың қос қанаттасқан ғажап табысы. Тәжірибеден туған философиялық сөздер. Оның ұйтқысын ең алдыменен мақалдан іздеу керек. Онда этникалық, философиялық, ұжымдық мазмұн бір. Мақалдың қорытындысын халық еш уақытта теріске шығармайды деп бекерге айтпаған. Енді мәтелдің өзі мақалға қарағанда бір грамматикалық тұрғыда және беретін ұғымы, мағынасы тұрғысынан өзіндік ерекшелікке ие. Мәтел мақал сияқты толық сөйлем түрінде құрылмайды. Сөз тіркесі ретінде қалыптасып, нақышты, орамды сөйлемші түрінде жасалады. Мәтелде айтылатын ойдың ізі сұпалы ғана болады. Ол ой мәтел сөз орайы келтіріліп, сөз қосылып айтылғанда ғана толысып, жетіліп тұрады. Мысалы, аурудың
Ауырдың астымен, жеңілдің үстімен. Берсе қолынан, бермесе жолынан. Көңіл қалмас, көлек жыртпас. Асын ішіп, текеметін тіліп дейтін сияқты мәтелдер, сөз арасында сөз қосылып айтылғанда, мақалға тән тиянақты қорытындыны білдіріп, құлпырып шыға келеді. Мәтелдерде белгілі бір құбылыстарға берілген баға, қорытынды, адамның кейбір іс-әрекетіне мінездеме беріледі. Мәтел мақалға өте жақын, жанасып, жуысып тұрады. Кейде тіпті мақал мен мәтелдің жіг айырымын ажырату қиынға соғады. Мәтел жұмған аузын ашпау, ат тонын ала қашу, қырғи қабақ болу, төбесінен тік тұру сияқты қалыптасқан сөз тізбегі жай идиомалардан басқарақ болады. Енді осы мақал мен мәтелдің ерекшеліктері қандай? Соныменен мақал бұл құрылысы жағынан 2-3 бөлімді болып келеді. Мәселен, әке асқартау, шеше қайнар бұлақ, бала жағасындағы құрақ. Мақалда ой неғұрлым ашық айтылады. Батыр туса ел ырысы, жаңбыр жауса жер ырысы. Ақыл өсиет өнегелі сөз түрінде келеді. Бірлігі күшті ел озады, бірлігі жоқ ел тозады. Ал мәтелше, мәтел көбіне бір бөлімді болып келеді. Мәселен, суға кеткен талғармайды. Мәтелде ой-пікір ишара тұспал түрінде беріледі. Мәселен, көп түкірсе көл. Мәтелде көбінесе эмоциялық рең басым болады. Қызым саған айтам, келінім сен тыңда деген уақытта бұл да әрине мәтел. Мақал мәтелдердің басты ерекшелігі сан ғасыр бойы халықтың аузынан ауызға көшіп, ғасырдан ғасырға, атадан балаға ұлағатты сөз, тәлім-тәрбиенің қайнар бұлағы ретінде дамыды. Мақал сөздің асылы сап алтын іспетті. Оның құрылымына келетін болсақ, әрі прозалық, әрі поэтикалық құрылымды болып келеді. Сөз дәлдігімен, тереңділігімен ерекшеленеді. Мақал көркемдік бейнелі сөз айшықтарымен әсерлі болады. Мақал мәтелдердің жалпы өзі туындаған уақытта міндетті түрде белгілі бір себептермен байланысты да өмірге келуі мүмкін. Мәселен, бір мақал мәтелдердің шығуына байланысты ел ішінде айтылып жүрген аңызды есімізге түсіре кететін болсақ, ертеде дейді бір еріккен хан елді жиып алып, қасына 40 уәзірін шақырып, маған қалайда бір мақал мәтел тауып әкеліңдер, егер таппасаңдар бастарыңды шабамын дейді. Әбден нестерге амалы құрған қырық уәзір елдің ішін аралап, мақал табатын адамды шарқ іздесе де таба алмайды. Сөйтіп, ел ішіндегі көпті көрген ақылы елден дара бір үлкен кісіні алып, қалайда мақал мәтел тауып бер деп қыспақ қалады. Қысылғанда аяқ астынан ойына ештеңе келмеген ақсақал жауап қайтара алмайды. Енді 40 уәзір әлгі ақсақалды алып келіп, көл жағасына әкеліп, оны азаптап, суға бір батырып, бір шығарады. Бір уақытта әлгі ақсақал таптым, таптым деп айқайлап, сонда тапқа мақалы көп қорқытады, терең батырады екен дейді. Бұл аңыздың өзі ғасырдан ғасырға, міне ауыздан ауызға күні бүгінге дейін келіп жеткен аңыз әрі мақалдың шығу төркінін сипаттап отыр. Сондай-ақ мақал мәтелдердің өзі ғасырлық даму желісінде елде болып жатқан сан түрлі оқиғаларға байланысты небір жаугершілік замандар өткен, мәселен, Ақтабан шұбырында алкоголь сұлама жылдарында жылан жылы жылыс болды, жылқы жылы ұрыс болды деген мақал өмірге келген екен дейді. Яғни осы мақал мәтелдердің шығу төркіні белгілі бір ғасырларға да байланысты тарихилық сипатты да танытуы мүмкін дейтін ой түйеміз. Бұл мақал ғасырлардың шежіресі ғой. Онда халықтың тарихы, әлеуметтік тіршілігі, ақыл өнегесі мол көрініс табады. Мақалда халық даналығымен үлкен ойды аядай қалыпқа сыйғызып, асқан шеберлік көрініс байқалады. Сонымен мақал мәтелдердің өмірге келуі, туындауы да белгілі бір оқиғалармен байланысты болуы мүмкін дедік қой.
Şındığında da kibir makaldın argı tegi, ol ertegi, jır, mısaldar mende baylanıstı olup keled. Şamadan aspay, karapayım, kışpelikti kerek etken uaqta kalıq, ayaz, əlindi bül, kumırska, jolundı bül deydi. Bu sözdün özü ayaz bir ertegisinden şıxıp, sodan makal olup ketkeni bizge məlim. Bir kese, Kazak arasında keng jayılgan Daushar, talas tartısı birüge türeletu arkılı şişude tapkırlıktı, şişendikti kerek etkeni məlim. Beylik türeliktin tutkası üstemtap kolunda bolğanımen enbekşi xalq üneme bey türege jügüne bermey, özderge jön taup, talastırıp, talastarın şişe bergen eken. Міне, осындай жағдайда қарапайым халық өкілдерінің аузынан талай шебер, шешен сөздер туып тараған. Мақал мәтелдер үнемі туып, өңделіп, ұстартылып отырады, ұрпақтан ұрпаққа ауысады. Халық жадында жылдар, ғасырлар бойы сақталып, шын өмір тезінен өтіп, сұрыпталып, сараланып, бірден бірге шыңдала береді. Өңделіп, жылдан жылға өткен сайын өткірлене түседі. Үнемі туындап, толысып, молайып отырады. Sonuminen osu maqal mətelderdin didaktikalıq maqsatta qoldanılatındığın bir neşe funksiya atqaratındığın tağı da qosa aytaq ketuimiz kerek. En aldıminen maqal mətelder bu arine təlimdik, tərbiyelik, tanımdık qizmet atqarat. Sonan soñ maqal adamdı bir deñeden saqtandıru üşin aytılat. Yağni bul jerde ol tıyım türinde bolğandıktan белгілі бір дәрежеде сөз магиясымен байланысы бар екендігі байқалады. Сонымен бірге мақалда үгіттік насихаттық сипатта болады. Ол адамды бір нәрсеге бағыштап, оның мінез құлқына, іс-қимылына әсер етуге тырысады. Басқаша айтқанда, адам тіршілігін бір реттеу белгісінде аңғаруымызға болады. Мұның бәрі бір жағынан мақалдың қолданбалық қасиетін көрсетеді. Демек, мақал ол көне жанрлардың бірі. Бірақ ол болмыспен тығыз байланысты болғандығы себепті қоғам өмірінің әр дәуірінде туып, ғасырлармен бірге жаңарып, жаңғырып отырған. Ал мақалдың эстетикалық қызметі фольклордың сөз өнеріне айналу процесімен де байланысты. Бұл жағынан алғанда мақал көркем фольклордың бір түрі. Ол әрқашан адам ойына әдемі көрік пен көркемдік беріп, сөздің яки мәтіннің сәнін келтіріп отырады. Сонысымен де ол қымбат, сол себепті мақал мәтелдер өміршең болып келеді. Қазақтың осы мақал мәтелдері сонымен қатар қанатты сөздердің есебінен де толысып отырады. Қанатты сөздерге тән сипат ең алдыменен олардың тегінің әдеби туындылармен төркіндестігінде әрі тарихи оқиғалармен қатар айтылуында, танымал адамдардың аузынан шығуында. Мысал келтіретін болсақ, халық ақыны Жамбыл Жабаев 1936 жылы халық ақындары өнерпаздарының екінші слетіне қатысқандарға арнап айтқан «Туған елім» деген өлеңінде айтылған «Қиналған Жамбыл жер осы» деген сөзі бір ойға алған шаруасы іске аспай, амал таба алмай қалған уақытта сөз таппай қиналғанда қолданылатын мәтелге айналған. Көнеден келе жатқан мақалдарды негізге ала өңдеу, өзгертіп қолдану, түрлендіру, жаңа нұсқасын жасауымен өміршеңдік танытуда. Мақал мәтелдердің басқа бір нұсқасының туындауы да осы жанрдың өмір сүруінің формасы. Мақал мәтелдер туралы олардың жанрлық көркемдік ерекшеліктері, тақырып аясының кеңдігі туралы, мақал мәтелдердің зерттелу мәселесі және мақал мәтелдердің аясының қанатты сөздермен толысып отырғандығы туралы бүгінгі тақырыпты қорыта келе бекіту сұрақтарын ұсынамыз. Бекіту сұрақтары бойынша осы мақал мәтелдердің жанрлық белгілері, тақырыптары, көркемдік ерекшелік туралы шолу жасаңыздар. Қанатты сөздер және осы қанатты сөздермен байланысы, ауыспалы, тура мағынада жалпы жалқы мағыналар туралы, жалпы мақал мәтелдердің құрылысы, көркемдік ерекшеліктері туралы бекіту сұрақтарына жауап беріп, кері байланысқа шығуларыңызды өтінеміз. Әдебиеттер мен электронды ресурстарының сілтемесі беріліп отыр. Дәстүрлі түрде инсерт картасы бойынша жұмыс жасауларыңызды өтінеміз.
Нені білдіңіз бүгінгі тақырып бойынша бұған дейін? Нені үйрендіңіз? Алдағы уақытта осы мәселе төңірегінде тағы да нені қарастырғыңыз келеді? Осы картаны өз ойларыңызбен тұжырымдап, қысқа да нұсқа толтыруларыңызды сұраймыз. Осы менен дәріс сағаты аяқталды. Назар аударып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау саламатта болыңыздар.